Сәлеметсіз бе, құрметті студенттер! Академиялық сурет пәнінің геометриялық денелердің перспективалық заңдылықтарды қолдана отырып, конструктивті сызықтық қаңқасын тұрғызу тақырыпты сабағымызды бастайық. Сабағымыздың жоспары: композициялық тұтастықты, ортаны, кеңістікті беру. Сабақтың мақсаты: перспективаның заңдарымен және түрлерімен танысу. Перспективаны геометриялық денелерде қолдана отырып сурет салуды меңгеру. Қысқаша теориялық мәлімет: табиғи көрініс сезімінің тудыратындай етіп салынған кескіндемелері бойынша құрылыстың қандай болатыны, ғимараттардың әсемдік тұрғысынан дұрыс орналасуын алдын ала көруге болады. Мұндай кескіндерді перспективалық пропорциялық проекциялар немесе перспектива деп атайды. Перспектива сөзі латынша «perspis» сөзінен алынған, арғы бергі жақты көруді білдіреді. Перспектива бақылаушыдан түрлі қашықтықтағы заттарды бейнелеудегі сызықтық құру заңдарын зерттейтін ғалым. Ол нәрселердің табиғаттағы кеңістіктік пішіндерін көрініп тұрған қалпында бейнелеу заңдылықтарды қарастырады. Перспектива центрлік проекциялау әдісі бойынша орындалады. Кескіндер сызық жазықтықта цилиндрлік немесе сфералық беттерге де салынады. Перспектива цилиндрлік бетке салынса, панорамалық, ал сфералық бетке салынса, күмбездік перспектива деп аталады. Жазықтықта салынған перспективаны сызықтық перспектива дейді. Перспективаның негізгі екі түрі бар: сызықтық және әуелік. Сызықтық перспектива нәрселердің орналасуына байланысты сызықтық өзгеруін сипатын жазықтыққа кескіндеу қарасында, әуелдік перспектива ара қашықтық өзгеруіне байланысты ауа қабатының әсерінен нәрселердің түсінуін өзгеруін зерттейді. Жарық пен көлеңкенің конструкциялық дәрежесі заттың көлеміндегі оның нұсқасының анықтағы, түстік бояуы ол сурет салушыдан қашықтаған кезде күрт өзгеріп отырады. Мұның өзі бізді қоршаған ауаның өте мөлдір емес екеніне байланысты. Оның құрамында әрдайым шаң, тозаң, ылғал және басқа да өте ұсақ қалқып жүрген бөлшектер болады. Олар ауаны бұлдыр ортаға айналдырады. Осы бұлдыр орта өзі арқылы өтетін сәулелерге әсер ете отырып, ол бүркіп тұрған заттарды құбылдамызды анықтайды. Бізден қашықтай отырып заттар көзбен көргенде көлемі жағынан ғана кішірейіп қоймайды. Қашықтау дәрежесі орнай олардың қара, қашқыл және бұзғыл жерлеріне контрастылық барған сайын беттерден жұмсарады. Заттар неғұрлым жайпақтана түскенде болады да арқандай көкжиекке зорға ажыратылатын силуеттер тұратын бір ренді мұрынға айналады. Сонымен бір мезгілде олардың түс бояуы да өзгереді. Осы құбылыс та ауа перспективасы деп аталады. Перспектива туралы ғылым даму үстінде соңғы жылдары классикалық теорияға бірқатар толықтырулар мен өзгертулер енгізілді. Біздің тіршілігімізде енген авиация бойы түзенген зәулім үйлер мен құрылыстар біздің оптикалық қабылдауымызды кеңейтті. Мұның өзі осындай қабылдауда картинада беру кезінде перспективаларды құрудың классикалық теориясын пайдалануда кейбір қиындықтар әкеліп соға бастады. Қазіргі заманғы ғылыми мен техникалық жетістіктермен байланысты туған көптеген сұрақтар мен проблемалар бірнеше ғасырлар бойы міз байқатып сияқты болып көрінген классикалық перспектива теориясының кейбір қағидаларын нақтыланып, толықтырыла бастылуына, ал жекелеген жағдайларда өзгере де басталуына алып келді.
Сонымен бұл арада баяндалған перспектива теориясының негіздері қатып қалған догма емес, ғылым да дамып отырады. Суретшілер де оны өз жұмыстарына творчестволықпен икемдейді. Бақылау сұрақтары. Перспектива дегеніміз не? Ауалық перспективаның негізгі заңдылықтарын түсіндіріңіз. Сызықты перспективаның негізгі талаптарын атаңыз. 5-ші сұрақ. Сіздерге белгілі суретшілердің қайсы перспектива заңдылықтарын зерттеумен айналысқан? Студенттердің аудиторияда орындайтын тапсырмалары. 1-ші сұрақ. Композициялық құрылымды ұйымдастыру. 2-ші. Натюрморта композициялық тұтастылықты орната, кеңістікті беру. 3-ші. Жарық және көлеңке арқылы денелерді модельдеу. 4-ші. Академиялық жолмен орындау. Үй тапсырмасы сызықтарды пайдалана отырып қағаз бетіне орналастыру. 2-ші. Академиялық жолмен жазу. 3-ші. Композициялық шешімін табу. 4-ші. Геометриялық денелерді перспектива бейнелеу. 5-ші. Натюрмортты толық аяқтау. Назарларыңызға рахмет.